osu tüstü tanlap, arkasınız osu tüs boyunca oturamız. Kan okuşlar tanlanlar, yaktan yer tanlanlar, arkasın iki de okuşalım. Tez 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 alıp oturamız. Oturam. Türlü tüstler, osu figuralar arkayı, arkasınız öz oranlara jaygasıramız. Енді оқушылар, біз сабағымызды бастамас бұрын, үй тапсы, жаңа тақырымызды бастамас бұрын, үй жұмысын қайталап алайық. Мен үй жұмысы, сіздерге нақ кубизм әдісі арқылы үй тапсырмасын сұрайтын боламын. Мен үй жұмысы, үшінші, Noğay orada kovuna ben kubitte tak açtım. Ozu kubit arkalı arkalı çiğ lakın cüm kame sulak çıkar. Kım ayda düşün ben ayda diye ziyana tak kubit kalaktıra oy. Cembe kanan kiyen takka kim oturdu? Cembe kanan kiyen takka kim oturdu diye sulak çıkın diye. Cembe kanan kiyen takka betulay kan oturdu. Cavaysın. Bir akım ben ayda oy. Алтын Орда қай жылы толықтай құлады? Алтын Орда ол 14-ші ғасырдың 50-70-ші жылдары толықтай құлады. Алтын Орданың тағы үй тапсырмасын айтатын оқушы ма айта? Ой, ұлдана. Сол ғанаттың орталығы қандай? Сол ғанаттың орталығы қандай екен? Сығанақ. Аха, Сығанақ қаласы екен. Енді Ақорда тоғжан үй тапсырмасын айтатын қандай? Елжан сұрамын. Елжан. Алтын Орда қай ханның тұсында өрледі? Алтын Орда Өзбек хан, Жәнібек ханның тұсында өрледі. Өте жақсы. Бату ханды кім деп атады? Қыпшақтар Бату ханды Саян хан, Ақылды хан деп атады. Жақсы. Қан енді Ноғай ордасы тобына үй тапсырмасын айтатын оқушылар бар ма? Так, Айсұлтан айтады. Алтын Ордада Алтын Орда ханнан кейінгі тұлға, Алтын Ордадан кейінгі тұлға Бекілерді. Бекілер жек екен, Алтын Ордадан кейінгі. Сен айта ғой, Зере айта ғой. Сол қанат және сол қанат, сол және сол қанаттағы кімдер басқарды? Оң қанат және сол қанатты кімдер басқарды деп отыр, қа? Сол қанатты Бату хан ұрпақтары, ал сол қанатты Ол жошы жақсы. Өтетін тақырымызға байланысты шақырыпты ашпас болып. Мына сүйретте не көріп тұрсыңдар? Мына қандай ғимарат? Ақорда ғимарат екен. Демек, бүгінгі өтетін сабағымыз Ақорда тақырыбы екен. Біз ол енді жаңа тақырымыз басында сабақтың мақсаты 13-ші ғасырдың басында Евразияның саяси картасына қандай өзгерістер орын алғанын анықтаймыз. Енді біз қазір осы жайлы қысқаша бейнеролик көріп аламыз. Оқушылар тыңдаңдар, бейнеролик көріп алып, сол бейнероликтен көрген ой түйінділерді түсініктеріңді әрқайсысын кем дегенде 4 мағлұмат дәптерлеріне түртіп алып отырыңдар. Жарай ма? Қан бейнероликке тыңдаймыз. 13-ші ғасырдың ортасында үш ерікке бөлді. Алатауда орта ежен тұқымы ерік жасаса, Бату тұқымы Еділ бойында жаңа мемлекеттің негізі Шығыс Дешті Қыпшақты, яғни Жошы ұлысының шығыс бөлігін оның үлкен ұлы Орда Ежен басқарды. Алтын Орданың Орда Ежен ұрпақтары Ұлытауда бейлік құрды және қазіргі Қазақстанның барлық аумағында. Сығанақ Ақорданың астанасы болып, хандар сол қалада қыста тұрған. 14-ші ғасырдың соңы мен 15-ші ғасырдың басында Әмір Темірдің жорықтары мен ішкі талас тартыстың нәтижесінде Ақорда әлсірейді. Ұрысханның немересі Барақ хан билік құрған 1423-1428 жылдары Ақорда нығая түседі. 1428 жылы Барақ қайтыс болып елден монғолға аттанды. Бірақ монғол тайпалары 14-ші ғасырға қарай толық түркіленді. 14-ші ғасырдың ортасында ертең мен бірақ орда хандар Алтын Ордаға тәуелділікті күшейтті. Екінші кезең Ақорданың күшейген кезеңі. 14-ші ғасырда билік құрған ұрыс қарсысында Ақорда нығайып, Алтын Орданы біріктіруші ұлы тірекші табылды.
Бейнероликті көріп болдық, осы мен бейнероликтен жазалтығы мағлұмат, аха, енді осы бейнеролик бойынша, не түсіндіңдер, алтынай, қаймен алтынайға сұрақ қояйды, бейнероликтен не түсіндің алтынай, бұл алақтыру әдісі бойынша бейнероликтегі не түсіндің. Mangol tayfalar kaydısı Türklerin ikin ne oldu? Mangol tayfaların sayfalara 14. asırda Türklerin. Jaksı. Kendi Muhammed. Ağordanın astanası kaygala mı oldu dedi? Ağordadan sana sana kalsın. Jaksı. Bir de Talşır. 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 Altın ordan sayısı, neşe kezenin tört sayısı kezeni? Altın ordan sayısı kezeni, üç kezeni kurdu. Aha, altın ordanın sayısı kezeni, üç kezeni kurar. İki, Madina. Aha. İki. Ayta oy. O sukar, özünün tekesin kaygalı da şağırdı. Menin video rolikten süngenim boyunca, o sukar özünün tekesin Мадина жақсы жауап беріп отырды. Бағалау парағына қойып қойған. Талшын жақсы жауап беріп отырды. Параграф 30. Бір алтын ақорда тобы. Ақорданың пайда болуы осы бойынша постер қорғаймыз. Екінші алтын орда тобы саяси тарихы. Енді үшінші топ Ноғай орда тобы, мемлекеттің құлауы. Сіздерге қазір мен қашанда плакатты осыған постер қойған шығармыз. Thank you.
Ең бірінші болған жағдай ол Ақорданың саяси тарихының үш кезеңге бөлінуі. Ал бірінші кезеңі шығыс кешкі қыпшақтың аумағында Алтын Орда билігінен созылған жолындағы ұзаққа созылған күрестер сипатталды. Екіншісі Ақорданың кішкентай кезеңі 60-70 жылдары ұрыс қаны кезінде болған. Үшінші кезең Әмір Темірдің Ақордаға жорығы. Демек бұл Мауараннахрдың әміршісінің Ақордаға қалғанда кезеңі. Осыне Алтын Орда тобы өз қостырып қорғап шықты. Жарайсыңдар, отыра орында тұрып қал деп Үшінші ғасырдың 15-ші ғасырдың басында Шығыс Дешті Қыпшақ Ақорда өмір сүрді. Рашид ад-Диннің айтуынша, Жошы ұлының шығыс бөлігінде Орда ежен илік етті. Осы жерде Орда еженнің Бату ханының алғандығын Әбін хан да растайды. Ақорда аумағы біртіндеп қалыптасты. Алтын Орданың әр сілеуіне байланысты кеңейді. Ақорда 14-ші ғасырдың 2-ші жартысында өзінің шарықтау кезеңіне жетті. Ақорданың астанасы Қызылқұрт қаласы болды. Мемлекетте түркі тайпалармен қоса соғыстан келген моңғол тайпалары да болды. 14-ші ғасырға қарай олар толықтай көшеден кетті. 14-ші ғасырға толық көшеге екені. Ақорда аумағы біртіндеп қалыптасты. Алтын Орданың әр сілеуіне байланысты кеңейді. Ақорда 14-ші ғасырдың 2-ші жартысында өзінің шарықтау кезеңіне жетті. Жақсы. Енді 3-ші топ дайынбыз ба? Ұрыс ханның немересі Барақ Ақордадағы билікті біраз уақыт нығайтты. Көшпелілер үшін маңызы зор оңтүстік Қазақстан аумағының оның қалалары Сығанақ, Отырар, Сауран, Яссы, Сайрам кіреді. Бағыншыларға қарсы күрес барысында Ақорда мен Моңғолстанның күштері бірікті. Жақсы. Бірлескен күрестің тарихы маңызды зор болды. Себебі бұл Шығыс Дешті Қыпшақ пен Жетісу тұрғындарының топтасына әсер етті. Дешті Қыпшақ пен Шығыс Дешті топтасына әсер етті. 70-80 жылдары Әмір Темірдің Ақорда мен Моңғолстан аумағына жасаған ондаған жорықтарының әсерінен нәтижесінде мемлекет әлсіреді. Осыны Ақорданың билігі біраз уақыт нығайтты. Жақсы. Деп отырамыз. Енді оқушылар бүгінгі сабағымызды мағлауына алып Бүгінгі сабақ түсіндіңдер ғой оқушылар, иә? Қорытындылай келе қорытындылау. Не істейін деп тұр оқушылар бүгінгі сабақта? Қорытындылай іске қайта оралдық. Ақордада Дешті Қыпшақ өмір сүргенін білдім және оның саяси тарихы үш кезеңнен тұратынын білдім. Саған айта ғой әлекан қорытындылаймыз. Ақорда 14-15 ғасырлар аралығындағы Шығыс Дешті Қыпшақтарды біріктіру кезеңінде маңызды рөл атқарды. Иә, өзіндік маңызды рөл атқарған екен. Бар екінші топтағы қыздың тағында қорытындылауға болсын ба? Айсұлтан қорытындылайды ғой, қазір бұл сабақтан түйген ойыңды айта ғой. Ақорданың аумағы біртіндеп кеңейді және де Алтын Орданың құлауының әсерінің арқасында олар кеңейді және де 14-ші ғасырдың 2-ші жартысында олар өз енді оқушылар барлығымыз күнделігімізді алып үй тапсырмасын жазып алайық. Әрмен қысқаша қорытынды дейік. Ақорда Қазақстан аумағында Моңғолдан кейін құрылған
Келе осылай болған екен, я. Енді үй тапсырмасын жазып алайық оқушылар. Оқушылар, үй тапсырмасын жазып алайық. Үй тапсырмасы Ақорда мен Алтын Орданың сыртқы саясатын салыстыру Венн диаграммасы бойынша ұқсастықтар мен айырмашылықтарын жазып келу. Енді оқушылар, мен сіздерге мынадай стикер берді қоя. Сол стикер бойынша бүгінгі сабақтан мен білдім. Мен білгім келеді, түсіндім деген өз ойларымды стикерге жазып, алма ағаш ат жабыстырамыз. Так, жазыңдар. Өз ойларымды түсіндім деген келеді деген түсініктерді бәріміз алма ағашқа жабыстырамыз. Маған ұнады деп жазыпты оқушымыз. Мен түсіндім деп жазыпты. Бүгінгі сабақтан түйіндегенім Sağ olun.